Екібастұз қаласы әкімдігінің халықты жұмыспен қамту және әлеуметтік мәселелер бөлімі 19 мемлекеттік қызмет көрсетсе, соның 8-і мүмкіндігі шектеулі жандардың сұранысын өтеуге арналған. Олар мүгедектерді суырды тифлотехникалық және міндетті гигиеналық құралдармен қамтамасыз ету, мүгедектерді протездік ортопедиялық көмекпен, жүріп тұруы қиын бірінші топтағы мүгедектерді жеке көмекшінің қызметімен және естуі бойынша мүгедектер үшін ымдау тілі маманының қызметімен қамтамасыз етуге құжаттарды рәсімдеу, мүгедектерге кресло арбалар беру, мүгедектерді санаторлық курорттық емделумен қамтамасыз ету, үйде күтім көрсету жағдайында арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсетуге және медициналық әлеуметтік мекемелерде арнаулы әлеуметтік қызмет көрсетуге құжаттар рәсімдеу, мүгедек балаларды үйде оқытуға жұмсалған шығындарды өтеу. Бұл қызметтерді алып жатқандармен бірге өз еркімен бас тартып жатқандар да бар екен. Ал енді жүріп тұруы қиын мүмкіндік шектеулі 22 адам әлі де кресло арба ала алмай кезекте тұрған көрінеді. 77 ерекше баланы үйде оқытуға жұмсалған шығындары ата аналарына өтіліпті. Бұдан басқа мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде мынандай қызметтер көрсетіледі екен. Жартылай стационар жағдайында психоневрологиялық аурулары бар мүгедектерге және тірек қимыл аппараты бұзылған мүгедек балаларға арналған арнаулы әлеуметтік қызметтер, мүгедектердің кресло арбасын жөндеу және оған техникалық қызмет көрсету қызметі, мүгедектерге тифлотехникалық құралдарды жөндеу бойынша көрсетілетін қызмет, көпқабатты ғимараттарда тұратын арбадағы мүгедектерге шынжыр табанды көтергіштің қызметі, мүгедектерді және гемодиализ қызметін алуға мұқтаж адамдарды көліктік тасымалдау қызметі, халықтың жүріп тұруы шектеулі топтарына арнайы көтергішпен көтеру немесе түсіру қызметі. Сонымен бірге жергілікті мәслихаттың шешімі бойынша түрлі айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір жолғы әлеуметтік көмектерді беріледі екен. Оның анық қанығын халықты жұмыспен қамту және әлеуметтік мәселелер бөлімінен білуге болады. Бүгінде бөлім Энергетиктер көшесі 62 мекенжайында жайғасып жұмыс істеуде.